Анаңыздың жағдайы жақсы емес. Анаңыз жалғызланып қалған. Жалғызланып қалған деген диагноз болмайды ғой, ажепа? Анық бір кеселігін айтың да? Адам кейде сағыныштан да ауырып қалуы мүмкін. Бүгін сіздерге рұқсат беремін. 5 күн анаңызға уақыт бөліп жақсылап хал-ахуалына қарап, соң және жағдайын тексеріп көреміз. Мама, кімді сағындыңыз? Bağlamda. Derdimdi көзімнен ұғып алатын, мен үшін отларға күйіп жанатын, арзулы өмірде ошар қанатым, сенің барың, менің бақтым, анажан. Есігіңді тербеп ұйқысыз таңда, төздіңіз біз үшін қанша сынауға, тағдырдың тәшвіші батса да жанға, міслі дария болып ақтың анажан. Анажан, анажан, азиз анажан, сіз барда жанымда шатқа толарман. Анажан, анажан, азиз анажан, сіз барда жанымда мен бақтиярман. Қарзымды өтеу келмес қолымнан, сонда да ырзасыз бұл һәм қызыңнан. Шексіз бір дәулетім маған бұйырған, сіз байлығым, тажы тақтым, анажан. İnşallah aparsam sizді кабаға, сол бір арзу тыным бермес санама. Әрдайым сіз мені кеуір қанама, шексіз мехір нұрын шашты анажан. Анажан, анажан, азиз анажан, сіз барда жанымда шатқа толарман. Анажан, анажан, азиз анажан, сіз барда жанымда мен бақтиярман. Анаңыздың жағдайы енді жақсыланды. Сонда анам кеселігінен толық сауалды ма? Кесел бұл жерде анаңыз емес, сіз екенсіз. Сіз ітібарсыздық деген кеселіктен құтылыпсыз. Сол күні анаңыздың жағдайы айтарлықтай жаман емес еді. Оны жойтудан қорқып осы күнлерде оны әлпешледіңіз, қарадыңыз. Анаңызға ендігі жағында да осындай ғамқор болың. Перзентлер анасына ітібарлы һәм ғамқор болса, ешбір ана қартаймайды, кесел болмайды.